Семейде еліміздің барлық өңірлерінен келген балалар мен жасөспірімдер арасында футболдан Былғарадоп республикалық турнирі өтті. 8-ші рет өткізіліп отырған сайыс тартысты болды. Финалда Алматы мен Қарағандыдан келген спортшылар кездесті. Екі жақта жеңімпаз атануға барын салды. Ойын тең-бетең нәтижемен аяқталғандықтан пенальти кезінде 4-2 есебімен қарағандылықтардың бағы жанды. Былғарадоп үздік ойыншылар Рауан Сариевке, Сергей Хужниченкоға үлкен футболға жолдама берді.